Павлодар облысында жаңа оқу жылының алғашқы аптасы қорытындыланды. Қашықтықтан оқитындар үшін 11 мыңнан астам компьютер таратылды. Ата-аналар үшін кол орталықтар жұмыс деп жатыр. Ол туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстың бас педагогы Денислам Болатханұлы айтты. Жаңа оқу жылы бірнеше форматта білім беруді бастады. Естеріңізге салайық, биыл облысымызда жалпы 73251 оқушы қашықтан оқиды. Ал 1 мен 4-ші сыныптың оқушылары үшін 2407 кезекші сынып ашылды. Одан бөлек облысымызда 650060 кол орталығы жұмыс жасайды. Онда 1-ші қыркүйектен бастап 30-дан астам қоңырау келіп түскен. Сұрақтардың көбі мектеп формасы мен үй жұмысына қатысты екен. Ата-аналар тарапынан үй тапсырмасы тым көп беріліп жатыр деген сияқты сауалдар түсіп жатыр. Сондықтан да осы жерде біз оларға бірінші класс үшін, мысалы, сауат ашу сабағы бойынша үй тапсырмасы бірақ қана жаттығу беріледі. Оның өзі 5-10 сөзден артық болмау керек. Қазақ тілі немесе орыс тілі бойынша бұған да бірақ қана жаттығу беріледі. Оның өзі 3-5 сөзден артық болмау керек. Яғни осы қазіргі қашықтан оқыту жағдайына байланысты үй тапсырмаларын мөлшерлерді қайта қарастырылған болатын. Жалпы өңірімізде 2020-2021 оқу жылында 356 мектеп жұмыс істейді. Онда 112357 оқушы білім алады. Осы ретте оларды компьютермен қамту жұмыстарда қарқынды жүргізіліп жатыр. 1-ші қыркүйекке дейін оқушыларға 11 мыңнан астам компьютер таратылды. Одан бөлек 15-ші қыркүйекке дейін қосымша 1217 бірлік техника қашықтан білім алып жатқан балаларға беріледі. Осылайша техникамен қамту мәселесі біртіндеп шешілетін болады. Одан бөлек облыстың бас педагогы 2-90-дан барлық балалар мектепке оқиды деген сөзге де тоқталды. Апта сайын жұма сайын санитарлық жағдай дұрысталып жатыр деген хабарлар келіп жатыр. Тек қана эпидемиологиялық жағдайға байланысты. Егер эпидемиологиялық жағдай дұрыс болатын болса, бізді де түсініңіздер, біздер, мұғалімдер, балаларды ата-аналардан артық сағынып мектепте күтіп отырмыз. Оның үстіне білесіздер, мектептерге біздер жақсы күрделі жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Балаларға да, ата-аналарға да көрсететін нәрселеріміз бар. Қазіргі таңда әрбір білім беру ұйымы балалардың өмірі мен денсаулығы үшін қауіпсіз жағдайлар жасау жөнінде барынша шаралар қабылдады. Осы ретте басқарма басшысы ата-аналарға созылмалы аурулары бар балаларды мектепке жібермеу керек деді. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.